Саламатсыздар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы автокадта графикалық объектілерді тұрғызу. Дәріс мақсаты сызба элементтерін тұрғызу үшін қолданылатын базалық графикалық объектілерді, яғни примитивтерді салу тәсілдерімен танысу. Дәріс жоспары. Бірінші, графикалық примитивтер түсінігі. Екінші, графикалық примитивтерді тұрғызу әдістері. Үшінші, қарапайым примитивтерді салу. Графикалық примитивтер. Автокадта сызбалар тұтас элемент ретінде қарастырылатын геометриялық примитивтер жиынынан салынады. Графикалық примитивтер типі бойынша алуан түрлі болып келетін элементтерден құралады. Автокад примитивтеріне бір қатар қасиет тән. Қабатқа тиістілігі, сызық типі, сызық түсі, сызық қалыңдығы және басқа да қасиеттер бар. Автокадта графикалық примитивтерге нүкте, кесінді, көпбұрыштар, шеңбер, доға, эллипс, мәтін, сплайн және басқа да объектілер жатады. Солардың кейбіреуіне анықтама берейік. Кесінді. Екі шеткі нүктесі арқылы берілетін түзу сызықтың бөлігі. Түзу. Кем дегенде екі нүкте арқылы берілетін шексіз ұзын түзу сызық. Сәуле. Берілген нүктеден басталып, шексіздікке кететін түзу сызық. Мультисызық, параллель сызықтар жиынтығы, олардың әрбіреуінің өз түсі және типі болуы мүмкін. Шеңбер. Центрінен бірде қашықта орналасқан нүктелер жиыны. Доға. Центрі, радиусы. Және шеңбер бойындағы екі нүктемен анықталатын шеңбер бөлігі. Эллипс. Үлкен және кіші осьтерін көрсету арқылы салынатын екінші ретті қисық сызық. Сплайн. Берілген нүктелер жиыны арқылы өтетін тегіс қисық сызық. Полисызық. Түзу сызықты және доғалық сегменттер жиынынан тұратын бір тұтас объекті түріндегі сызық. Тік төрт бұрыш. Екі қарсы жатқан төбелерін көрсету арқылы беріледі. Сызық қалыңдығы ағымдағы поле сызықтың қалыңдығына сәйкес келеді. Сақина. Ішкі диаметрі, сыртқы диаметрі және центрі арқылы беріледі. Көп бұрыш. Шеңберге іштей немесе сырттай сызылған дұрыс көп бұрыш болып салынады. Қырларының саны 3-тен 1024-ке дейін. Блок басқа примитивтерден құралатын бір тұтас объекті болып табылатын құрама примитив. Өлшемдер. Автокадта сызықтық, радиустық, бұрыштық өлшемдері арнайы блоктар болып табылады. Мәтін. Пайдаланушы ұсынатын белгілі бір мәтіндік стильмен сипатталатын жазулар. Бұлардан басқа да кеңістік примитивтері бар. Графикалық примитивтерді тұрғызу әдістері. Графикалық примитивтерді үш тәсілмен тұрғызуға болады. Бірінші, құралдар тақтасындағы рисование бөлігінен примитивті таңдау арқылы. Екінші, рисование мәзірінен примитив бұйрығын шақыру арқылы. Үшінші, командалық жолға примитив бұйрығын енгізу. Примитивтер тұрғызу. Бірінші, кесінді тұрғызу. Кесінді сызбаның негізгі объектілерінің бірі болып табылады. Отрезок, лайн, яғни ең көп орындалатын бұйрық. Кесіндіні тұрғызу жоғарыда айтып кеткендей үш тәсілмен
жүзеге асады. Құралдар тақтасындағы рисование бөлігінен отрезок сайманын таңдау арқылы, екінші рисование мәзірінен отрезок құралын шақыру арқылы, үшінші командалық жолға лайн не отрезок бұйрығын енгізу арқылы. Кесінді координаталары лайн командасы шақырылған кезде енгізілетін екі нүкте арасында құрылады. Бұйрық шақырылғаннан кейін келесі сұраулар пайда болады. Яғни, бұйрық бойынша кесіндінің бірінші нүктесінің координатасын енгізу сұралады. Координата енгізілгеннен кейін екінші сұрау пайда болады. Бұл бұйрық бойынша кесіндінің келесі нүктесінің координатасы енгізіңіз. Екінші нүкте координация енгізілгеннен кейін соңғы жол қайтадан шығады, осылай кесінділер тізбегін құру мүмкіндігі беріледі. Команданың орындалуын аяқтау үшін Enter немесе Escape пернелерін басу керек. Кесінді координаталарын енгізудің тағы бір тәсілі бар. Ол графикалық экранда координаталарды динамикалық енгізу арқылы, яғни курсор командалық жолда емес, графикалық екран алаңында орналасады. Ол үшін қалыпты қатарынан динамикалық енгізу режимін қосса жеткілікті. Контекстік мәзірдің мәні орындалып жатқан командаға байланысты. Екінші, көп бұрыш тұрғызу. Полигон бұйрығы ұзындығы бірдей қабырғалы дұрыс көп бұрыш құрады. Автокатта көп бұрыштың қабырға саны 3-тен 1024 арасында болуы мүмкін. Полигон бұйрығын таңдағаннан кейін қабырға саны беріледі. Онан кейін келесі 3 әдістің бірі орындалады. Бірінші әдіс. Edge. Шықанның оң жақ батырмасын таңдағаннан кейінгі шыққан контекстік мәзірден Edge бұйрығын таңдау немесе E әрпін енгізу керек. Содан кейін қабырғасының әрбіреуінің жерін анықтайтын екі нүкте белгілеу керек. Екінші әдіс Inscribe it in circle. Шықанның оң жақ батырмасын таңдағаннан кейінгі шыққан контекстік мәзірден шеңбердің орталығы берілгеннен кейін Inscribe it in circle, яғни шеңберге жазылған бұйрығын таңдау қажет. Осылайша көп бұрыш шеңбер ішінде пайда болады да шеңбер оның төбелерімен бірігеді. Үшінші әдіс Circumscribe it about circle. Бұл параметрдің таңдау жолда сондай, бірақ көп бұрыш контексті мәзірден Circumscribe it about circle параметрін таңдап, немесе бұйрықтық жолға C әрпін енгізу арқылы пайда болады. Нәтижесінде шеңбер сыртында пайда болған көп бұрыш аламыз. Сонымен қатар, полигон бұйрығы бір объекті деп қабылданатын сынықтар сызады. Үшінші, шеңбер тұрғызу. Шеңбер тұрғызу үш тәсілмен жүзеге асады. Рисование құралдар тақтасындағы круг сайман таңдау. Екінші, бұйрық қатарына циркл не круг бұйрығын енгізу. Үшінші, рисование мәзірінен круг бұйрығын таңдау. Шеңберді әр түрлі параметрлері бойынша тұрғызуға болады. Соның кейбіреуімен танысайық. Шеңберді центрі және радиусы бойынша құру. Циркл командасын шақырғаннан кейін командалық жолда немесе экранда тышқан көрсеткішімен шеңбер центрінің координаттары беріледі.
келесі жолда радиусы сұралады. Бұл мәнді пернетақтадан енгізуге болады, немесе тышқан мен нүкте орнын көрсетуге болады. Шеңберді центрі және диаметрі бойынша құру. Центр координация енгізілгеннен кейін шеңбер радиусы не диаметрі сұрауы пайда болады. Егер жауап ретінде D параметрін енгізсек, онда келесі жолда шеңбер диаметрі сұралады. Шеңберді диаметрінің екі шеткі нүктесі бойынша құру. Диаметрді беретін екі нүкте арқылы өтетін шеңберді құру үшін 2π параметрі енгізіледі. Мысалы, координаталары 100 және 200 болатын екі нүкте үшін 2π параметрі енгізілген кезде келесі командалы тізбегі көрсетіледі. Шеңберді бұдан да басқа параметрлері бойынша тұрғызуға болады. Шеңбер бойындағы үш нүкте арқылы сызу. Шеңберді жанама екі нүкте және радиус арқылы сызу. Және шеңберді центр нүктесі арқылы тұрғызу. Доға тұрғызу. Доға бұйрығын үш түрлі тәсілмен таңдауға болады. Бірінші, рисование құралдар тақтасынан дуга сайманын таңдау. Екінші, бұйрық жолына арк не дуга бұйрығын енгізу. Рисование мәзірінен дуга бұйрығын таңдау. Доға тұрғызу келесі параметрлері арқылы жүргізіледі. Яғни, доға ортасы, бастапқы нүктесі, соңғы нүктесі, бұрышы, қорданың ұзындығы, радиусы және бағыты бойынша доға тұрғызуға болады. Доға тұрғызудың бірнеше нұсқасы бар. Соның ішінде екі нұсқасын көрсетейік. Үш нүктесі параметрі бойынша. Параметр доғаның бірінші, екінші және соңғы нүктесінің координаталарын енгізуді болжайды. Доға құру бағыты доғаны курсор көмегімен тарту арқылы өзгереді. Келесі мысалда доғаның берілген үш нүкте координатысы бойынша тұрғызудың бұйрығының жазылуы көрсетілген. Яғни, арк бұйрығы орындалады. Келесі жолда бірінші нүктесінің координатысы сұралады. Координата енгізілгеннен кейін келесі нүктесінің координатысын енгізу сұралады. Екінші нүкте координатысы енгізілген соң, соңғы нүктесінің координатысын енгізу сұралады. Доға тұрғызудың келесі әдісі. Бастапқы, ортаңғы және соңғы нүктелері бойынша доға құру. Доға құрудың бұл әдісінің алдыңғы әдістен айырмашылығы, екінші нүкте координатысы орнына доға центрінің координатысын енгізу керек. Доға көрсетілген центр маңында сағат тіліне қарсы бағытта құрылады. Соңғы нүкте доға бойында жатпауы да мүмкін, ол тек доға соңына сәйкес бұрыш есебі үшін қолданылады. Доға радиусы центр мен бастапқы нүктесі аралығымен анықталады. Келесі мысалда бастапқы центрлік және соңғы нүктесі бойынша доға құрудың
бұйрығының жазылу мысалы көрсетілген. Бірінші арк бұйрығы орындалады. Келесі сұрауында бастапқы нүктесінің координатысын енгізу сұралады. Келесі сұранымда центрлік нүктесінің координатысын енгізу сұралады. Соңғы бұйрықта соңғы нүктесінің координатысын енгізу сұралады. Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Бүгінгі дәрісімізде қарапайым примитивтердің кейбір мысалдарын келтірдік. Назарларыңызға рахмет.